Өздеріңізге мәлім, парламент мәжілісі көпшілік дауыспен Әлихан Смайыловты премьер-министр қылып тағайындап алды. Дауыс беру барысында отырысқа қатысқан 97 депутаттың 82-сі Смайыловтың кандидатурасын жақтаса, 7-сі қарсы болды. 8 депутат қалыс қалды. Кімдер қарсы болды, кім қалыс қалды, кім қолдады деген сауалды мәжілісмендердің өздеріне қойған едік, сюжеттен көрейік. Бұл жолғы дауыс беру нәтижесінде мәжіліс қабырғасында көп жылдардан бері орын алмаған көрініс болды. Әдетте кез келген ұсынысты бір ауыздан қолдай салғанға үйренген көзіміз дауыс беру нәтижесінде қарсы болып қалыс қалып жатқандарды көргенде сұрақ туындады әрине. Әлихан Смайыловтың кандидатурасын премьер-министрлікке ұсынған Аманат партиясы енді сол үкіметтің жұмысы үшін жауапты екені мәлім. Егер министрлер кабинеті осалдық танытып, жолда сүрініп жатса, үкіметке сенімсіздік танытамыз, дейді депутат Бисенбаев. Олар ине жақтап дауыс бергендердің қатарында. Біз үкімет басшысын міндетті түрде фракцияда апта сайын, мейлі екі аптасына бір рет шақырып, барлық мәселелер бойынша талқылап отыратын боламыз. Ал тікелей үкімет мүшелерінің ішіндегі олқы тұстары бар министрлер бойынша вотум недоверие, болмаса олардың жұмысқа сай еместігі туралы міндетті түрде сұрақ қойылатын болады. Қарсы дауыс берген Жалпыұлттық социал-демократиялық партиясы фракциясының депутаттары екені мәлім. Әуесбаевтың айтуынша, үкімет алдына қойылған міндеттердің бірде-біреуін орындамады. Қазір оны уақыт күтпейді. Далаға шығып қарасаң, бағаның шарықтауы күннен күнге шарықтап бара жатыр. Халықтың әл-ауқаты нашарлап бара жатыр. Енді осындай жағдайда премьердің біз жұмысын көріп тұрып, тағы да қайтадан сайлауды біздің фракция шын мәнінде қарсы болған. Қарсы дауыс бергендердің қатарын бір мандаттылар мен Аманат партиясының өкілдері толықтырды. Ринат Зайытов Смайыловтың кандидатурасына қарсылық білдірдім дейді. Біз фракцияда алдын ала талқылаған кезде қатты келіспеушіліктер болып қалды өз арамызда. Ол жерде менің де айтқан ойым болды, мен айттым. Не болмаса осындай кепілдік береді келесі жылы, осындай жұмыстар атқарылады деген нақты жауап бар ма деген кезде айтты. Бірінші уәждер айтқан, егер біздің Аманаттың бағдарламасымен дұрыс іске асыра алмаса, осы министрлік біз ары кетсе жарты жылдың ішінде тарасын деп қарсылық білдіруге хақымыз бар. Сондай ақ қарсы дауыс бергендердің бірі бір мандатты депутат Абзал Құспан, бағаны реттей алмаған үкіметті қолдай алмадым дейді. Бірақ үлкен өкінішке қарай орнына келген Смайыловтың да үкіметі бұл жағдайды реттей алмады. Дегенмен енді бүгін басым көпшілікпен қайтадан сайланып отыр. Қарсы болғандардың қатарында мен де бар. Ал бірінші күнінен журналистерден қашып жүрген бір мандатты депутат Ардақ Назаров бұл жолы сұхбат беруді жөн санапты. Ол қалыс қалғандардың ішіне. Премьер ел алдында, жалпы парламенттің алдында уәдесін берді. Егер де осылай ары қарай жалғаса беретін болса, халықтың бүгінгі әлеуметтік мәселелері, ауылдың қиындығы деген сияқты, онда жаңағы болашақта премьер-министрдің қатаң сөгіс алатынына мен парламент тарапынан айтқым келеді. Жалпы сарапшылардың пікірінше, үкіметтің құрамы сәл-пәл өзгеруі мүмкін. Олардың Смайылов орнында қалады деген болжамдар расталды әрине. Өздеріңізге мәлім, кейбір министрлер жақында ғана тағайындалған. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.